Өскемендегі ең көне машина құрастыру зауыты жабылудың алдында тұр. Жұмысшылардың айтуынша, Восток-Маш завод елігі заводта қасақана банкрот қылмақ. Осыған байланысты жұмыссыз қаламыз ба деп уайымдайды. Тараптармен кездесіп қайтқан өңірдегі тілшіміз Қайнар Егізбай жалғастырады. Мамырайынан бері мамыражай күн кешуден қалған жұмысшылар әлеуметтік төлемнен қағылып, маңдайтер еңбек ақымызға қол жеткізе алмай қойдық деп қапалы. Бүгінде төленбеген берешек 60 миллион теңгеге жеткен. Ал жұмысшылардың орташа жалақысы небәр 80 мың теңге. Бірақ соның өзін алу ғазар. Нам нужно оплачивать за электр. Электр жарығына ыстық суық суымыздың қарызы жиналып қалды. Үш айда 25 мың теңге берді. Оны қайда жартамыз? Үш ай болды, үш айдай болып болды міне. Ақша бермей отыр. Жұмыс жоқ. Бәріміз простойда отырмыз. Міне жаңа бастықтар жаңа жылдың алдында келген, содан бері обещание түлкі айтып отыр. Жаңа жылдан бері айтып отырғаны ертең, күнде айтатын ертең жұмыс болады. Зауыт былтыр жекеменшік қарамағын өткен, әзірге бұлда еш өзгеріс әкелмеді. Ұжымның басым бөлігі мәжбүрлі еңбек демалысына кеткен. Бір кездер жұмысы қызып тұрған цехтің көрінісі осындай, мұнда техникалар қаңтарылып, іші құлазып тұр. Дүркіреген Восток-Маш завод өз заманында 7000 адамды жұмыспен қамтуға қауқарлы еді. Бүгінде небәрі 400 қызметкер қалған. Бас директор телефонмен болған әңгімеде тапсырыстың жоғын айтып құтылды. Тығырық пен дағдарыстан шығудың жоспары да жөн жосығы да жоқ болып шықты. Хотя бы, чтобы цех вот загружен был 100 тонн в месяц. Хотя бы 100 тонн в месяц, чтобы цех был загружен. Это 500 тонн дайте пакет заказа до конца года. Тогда вот прямо получите финансирование. Жұмысшылар кәсіпорынды банкротқа тірейді деп алаңдаулы. Жаңғыртуға қаражат жоқ, инфрақұрылым тозып біткен десет. Тіпті бірнеше цех қабырғасы құлап төбесінен су сорғалауда. Қазіргі таңда бізде ұжымдық арыздардың арқасында негізінде жоспарсыз тексеру өткізіледі. Жоспарсыз тексеру аяғында жұмыс берушіге нұсқама беріледі. Ол нұсқама егер де орындалмаса, онда суды исполнительге жіберіліп, бұл қаражат жұмысшылардың еңбекақы берешегі өндіріледі. Жалақысы төленсе де сот ауыртпалығы айларға созылуы ықтимал. Қаңырап тұрған құрылғымен цех биылғы қысты еңсере алуы екіталай. Қайнар Егізбай, Елдос Шұбанов, Атамекен бизнес арнасы, Өскеменнен.